Қайырлы түн, эфирде Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Теңге құнсызданып, ел дүрбелеңге түскен кезде ақтөбелік көлік жүргізушілері бензин қорын жасақтауға асықты. Кеше кешке қаладағы жанар жағармай құю бекеттерінде кептеліс туындап, жүргізушілер көлік отын мейлінше көбірек құйып әкетуге тырысқан. Табиғи монополияларды реттеу агенттігінің ақтөбедегі департаменті мамандары бүгін осы жайтқа қатысты ресми мәлімдеме жасады. Қалада бензин бағасы тұрақты әрі бақылауда. Гүлвира Сетенова жалғастырады. Доллар қымбаттаса, жанармай құнының шарықтайтынын болжаған ақтөбеліктер кеше жаппай жанар жағармай құю бекеттеріне ағылған. Көпшілігі бензин қымбаттамай тұрып, көлік отының қорын жасақтап алған. Бүгін бекеттерде дүрбелең байқалған жоқ. Кеше заправка соққанда әйтеуір бензин көтеріледі деді, бірақ көтерілмейді. Кеше мен кешке соққанда да бәрі заправка машина көп болды. Мен күтпей кетіп қалдым, қостектен жасадым жолды. Сыбыс па білмеймін ғой. Усигая он. Синги просто под бензин кутирует. Золга хмбатать тебя там он поливает. Усио до кухая кавардит с муспи. Бер усио от хана бензин грак палатис. Я с бензин из бер усио до. Я сразу брыгунду, я кунду усио кой мой дошам. Анс нам да бер. Я не взял коса до. Вот уткин, уткин и таптарго бер да. Ол жалғыз сол доллардан емес, күттей бір деген болса, күттей пенсия өсірсе де, күттей бір 7%-ке, 9%-ке пенсия өсірсе де, уже бір деген қымбаттаса айтып. Аты шыққаннан бастап ақ уже өсіре береді уже. Бұл пенсияны алмай тұрып ақ. А ол мына доллар өсіп жатқанда не, бүкіл дүкендерді жауып тастап жатыр дейді бәрін. Сол қымбаттату үшін жауып жатыр. Кеше анау айтып жатыр замминистр. Не деді деп жаңағы. Тұрады солай үйтеді, бүйтеді, ештеңе нетпейміз. Оның бәрі өтіріксіз деген шейін. Ешкім білмейді ғой, оның ол жағын білмеймін. Ешкім білмейді ғой, доллар сияқты аяғасына қымбаттаса қымбаттайды деп шығады. Көлік жүргізушілерінің дүрлігі бекер екен. Бүгін ең өтімді саналатын айы 92-93 маркалы бензин бұрынғысынша литріне 115 теңгеге құйылып жатыр. Там правительство что скажет, так и будет. Бізде бензин қымбаттаған жоқ, үкімет қалай айтады, солай болады. Бензин бағасы табиғи монополияларды реттеу агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті мамандарының қатаң бақылауында. Ведомствоның бас маманы Нұрлан Болатбаевтың айтуынша, Ақтөбеде жанармай құнының өсуі байқалмайды. Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысына сәйкес, бұл мониторинг ай 80-92-93 және дизель отынына жүргізіледі, яғни реттеледі, бағалар реттеледі. Егер де осы бағалардың қазіргі кезде Ақтөбеде бұл бағалардың өсуі байқалмайды, егер де бұл бағалардың өсуі анықталған жағдайда, онда департамент тарапына 54-00-47-56-47-11 телефонына хабарласуды сұраймыз. Жанармай құны шарықтамайтынын кеше премьер-министр Серік Ахметов те айтқан болатын. Табиғи монополияларды реттеу агенттігі бағаны қатаң бақылайтынын жеткізді. Бағаны негізсіз көтергендер жазаға тартылады делінді. Бірақ бензиннің бүгінгідей бағасы қанша уақыт сақталатыны айтылмай отыр. Мұнай және газ министрі Ұзақбай Қарабалин қазіргі бағаны ұстап тұрудың соңы тапшылыққа кеп соқтыруы мүмкін екенін ашып айтты. Гүлвира Сетенова, Алексей Оразов, Тәулік. Кешелі бері қаладағы көтерме сауда орындары уақытша жұмысын тоқтатып тұр. Доллардың теңгеге шаққандағы құны өсті деген ақпарат тарағалы кәсіпкерлер қордағы тауарларын бөлшек саудаға шығаруға асығар емес. Бизнестегілер ұтылып қалудан қорқады. Олар әліптің артын бағып отыр. Бұл аяқ асты қымбатшылық келді деп сан соққан қарапайым тұтынушылардың күдігін арттыруға септік етуде. Айман Болатқызы толықтырады. Кеше Қазақстан қара сейсенбіні бастан өткерді. Доллардың теңгеге шаққандағы бағасы өсті деген ақпарат тараған сол еді. Қолында ақшасы бар әр адам бұл жаңалықты әл қарекетінше пайдаланып қалуға тырыспауда. Орталық базар ақша айналымының қызған ортасы. Теңгенің құнсызданғаны саудагерлерді де тығырыққа тіреген сыңайлы. Встретила неожиданная такая новость. Мұнда өзгеріске дайын болмай шықтық. Көтерме сауда базарлары жабық, ұн шекерлерді сатпай жатыр. Бұдан ешқандай жақсылық көріп тұрғаным жоқ. Бір амал табылмаса жағдайымыз қиындайды. Бүгін бірінші күн ғой, ештеңе білмейміз. Бүгін бізге тек қана акарачканы 400 теңгеден беріп жатыр. Осыған дейін 330-дан алды. А басқа бас ешқандай баға әлі айтқан жоқ. Жалпы бағаны не затқа сеніп қоясыздар сіздер? Біздер өзімізге қалай келеді, соған ғана қосатын процентімізді қосамыз да сатамыз. Іштегі апта өктерден аламыз. Қазір көтеріп жатыр. Көтеріп жатыр. Енді не істеймін? Қанша теңге қосасыздар? Айырмасы қандай? Міне 400-ден аламыз, 430-ден сатамыз. Тек бүгін байқалды ма сонда? Кеше айтты, кеше товар берген жоқ. Бүгін жайлап беріп жатыр. Потихонечку поднимаем.
Әзірге бұрынғы бағалар сақталып тұр, бірақ алдағы күндері осы бағаларды ұстап тұрамыз деп айта алмаймыз. Азық-түлікті 30%-ға қымбаттатуымыз мүмкін. Я только пришла на работу, ажиотаж такой. Таңертең жұмысқа келсем, базар ішінде күбір-күбір әңгіме. Көтерме сауда орындары жабық, тауар бермей жатыр дейді. Әзірге ештеңе айта алмаймын, өзімізде не болып жатқанын түсінбеудеміз. Конечно, это мировая экономика, пострадает простой народ. Әлемдік экономиканың көрінісі дейді ғой, бар үмітіміз үкіметте. Жоғары жақтағылар тұрақтылықты сақтауға әрекеттеніп жатқан болар. Біздің қолымыздан не келеді? Жалпы қаңтар-ақпан айлары қиын уақыттар ғой. Осы екі айда ақша тапшылығы сезіледі. Базарда да сауда күрт төмендеп кетеді. Орталық базар ішіндегі көтерме сауда нүктелерінің бірен сараған ғана жұмыс жасап жатыр бүгін. Иелері ашық айтпағанмен бір-екі күндікте тауар құнының өсіп шыға келуі әбден мүмкін. Ал кей көтерме сауда орындарының есігінде қара құлып тұр. Олар кеше жабылған. Әліптің артын бағуды дұрыс деп шешкен болуы керек. Бұдан бөтен әзірге дүрлігу байқалмайды. Немесе бұл боран соғар алдындағы тыныштық па? Мұн бәрі баяғыдай сияқты бұрынғыдай. Көп қымбаттаған дымы жоқ. Біз деген, біз алыстан келдік білмейміз, күнде-күнде келмейміз ғой. Күнде-күнде келмегесін біз білмейміз. Міне жаңа ғана келдік, жаңа алып атырмыз әйтеуір. Иә, бәрі қымбаттап отыр ғой қазір, бүкіл продукты қымбат. Нет, такие же цены, как и были, никаких изменений. Другие продукты, хлеб, сахар, чай. Ну пока нет, пока никаких для меня, например, новшеств нету. Какие были цены, такие есть. Күнделікті тұтынып отырған азығымыздың бірі ет. Қазақстанда мал доллармен бағаланбайды. Өзге фактор әсер ететінде етке малды шетелден де алып отырғанымыз жоқ. Ірі қара өзіміздікі болған соң бағасы да тұрақты. Алу бағамыз көтерілген жоқ, сату бағамыз тоже по-прежнему көтерілген жоқ. Сатып алып жатыр, міне келіп жатыр адамдар. Жоқ, ондай ажиотаж болып жатқан жоқ. Потихоньку, қалай күнде-күнде келіп жатыр, солай алып жатыр. Бәрі орында тұр деп ойлаймын мен. Ешқандай біз жерде ажиотаж болып жатқан жоқ. Покупательдердің бәрі күнде-күнде келіп жатыр, өзгеріс ешқандай жоқ. Баға бізде сол баяғы төмен. Енді келіп жатыр ғой, келеді деп ойлаймыз покупательдер. Ешқандай өзгеріс жоқ бізде. Ақтөбеліктер күнделікті бас сұғатын ірі дүкендер желісінде де азық-түлік бағасына тұрақтылық сақталып тұр. Қаншаға созылатыны тағы белгісіз. Өйткені Анвар жауапкершілік төлі серіктестігі де тауармен қамтамасыз етуші компаниялардың баға саясатына тәуелді. На сегодняшний день на ценах в сети супермаркетов и оптовых магазинов цены не отразились. Девальвация Анвар дүкендер желісіндегі азық-түлік бағасына еш әсер еткен жоқ. Сөрелерде бұрынғы бағалар. Алайда алдағы баға өзгерістерін біз ретте алмаймыз. Бізді тауармен қамтамасыз етушілер қоятын бағаға бағыныштымыз. Жергілікті билікпен арада жасалған меморандумға сай жұмыс жасап жатырмыз. Қалалық әкімдік жағдайды бақылауда ұстауда. Қалалық әкімдікпен бағаны көтермеу жөнінде 90 айында меморандум жасасқан дүкендермен ірі сауда орындары келісілген мерзім аяқталмай, күнделікті қолданыстағы азық-түлік бағасын жаңарта алмайды. Доллардың курсының өсуіне байланысты негізгі азық-түлік тағамдарына бағаны өсірмеу мақсатында қала әкімдігі үш оперативтік топ құрып, бүгінгі күні ол оперативтік топтар қала бойынша көтерме және бөлшек сауда орталықтарында жұмыс істеуде. Бұл топтың негізгі мақсаты қаладағы Қазақстанда өндірілген өнімдердің бағасы өтпеуі тиіс және де осы қоймалардағы дүкендердегі негізгі азық-түлік тағамдарының сатудағы мөлшері оның азаю себебі болып жатса және де мына басқа аймақтарға азық-түлік тағамдарын көтерме сатудың көлемін азайту. Бұл Анвар, Дина супермаркеттері және де Сапа маркет дүкені, Метро дүкені осы дүкендердің басшыларымен келісім жүргізіп бағаның соның ішінде қазақстандық тағамдардың өсуіне жол бермеу жөнінде жиналыс өткізілді. Сондай ақ бізде тұрақтандыру қоры бар. Қордағы көкөніс көлемі 73%. Тұрақтандыру қорының көкөністері коммуналдық базарларда тұрақты белгіленген бағамен сатылып жатыр. Қорда сонымен қатар қарақұмық жармасы, күріш және қант бар. Қажеттілік туындаған жағдайда бұл азық-түлік тауарлары саудаға арнайы комиссия шешімімен шығарылады. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеде болашақта кәріз суларын құятын үш бірдей жаңа бекет пайда болмақ. Кірпішті ауылы мен қаланың өнеркәсіп аумағы және 41-ші бекетте салынатын станциялар шаһардың ауасын тазартуға септігін тигізуі тиіс. Бұл туралы бүгін облыстық мамандандырылған табиғатты қорғау прокуратурасында өткізілген баспасөз мәслихатында айтылды. Көздер енді өзің жақсы білетін қаланың айналасындағы кәсіпорындар оны айтқан. Ең алдымен бізде Ақтөбе ферохром заводы. Жалпы көлемінің несі саны 9100 тонна жылына. Одан кейін
тетстігін біздің жаңағы акционерлік қоғам. Одан кейін жалпы АЗХС 800-900 тонны, одан кейін мекемелер бар, құрылыспен айналысатын мекемелер. Ертеңнен бастап Ақтөбедегі ауған соғысы ардагерлерінің бәріне кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 25 жыл мерейтойлық төс белгілері тағылады. Ал бүгін әскери борышын ауған жерінде өткергендердің бірі Аслан Балқасынов нөмірі 6655 әскери бөлімінің сарбаздарымен, студенттерімен және белсенді жастармен кездесті. Тілші материалы. 1989 жылдың 15 ақпанда кеңес әскері Ауғанстан жерінен шығарылды. 10 жылға созылған қисынсыз соғыста 924 қазақстандық қаза тауып, 21 адам хабарсыз кеткен. Биыл аяқталғанына ширек ғасыр толатын соғыс туралы бүгінгі жастар не біледі? Ол өте күрделі замандардың бірі болған. Өте күрделі замандардың бірі. Ол жерге біздің ағаларымыз, әкелеріміз өзінің әскери борышын өтеуге барған. Ол жерде өте қатал заман болған ол кезде. Таудың арасында неше түрлі қарақшыларға қарсы соғыс жүргізген біздің аталарымыз, әкелеріміз. Жастарды Ауған соғысының тарихы қызықтырады екен. Бүгін Ауған соғысының ардагері Аслан Балқасынов пен кездесу кезінде олар сол кездегі жас сарбаздың бастан кешкен оқиғаларын ұйып тыңдады. Сақтаған Бәйішев атындағы ғылыми әмбебап кітапханасының бөлім меңгерушісі Гүлмайрам Алатаеваның айтуынша, Ауған соғысы туралы кітаптарды іздеп келетін ер балалар бар. Біз жастарымызға үлгі болсын, ол кісілердің ауған ардагерлерінің жүріп көрсеткен ерліктері сол кездегі жас балалардың алдында тұрған негізгі міндеті отан алдағы борышын мүлтіксіз орындау, ол патриоттық тәрбиеге жататын еді. Сол патриоттық тәрбиеден үлгі алсын деген ниетпен осында бүгін Ауған ақиқаты атты кездесу кешін ұйымдастырып отырмыз. Отырыстан соң жастар Ауған алапаты кітап көрмесін тамашалады. Ертеңнен бастап қаладағы мектептерде осындай кездесулер өткізіліп, онда Ақтөбедегі ауған соғыс ардагерлеріне кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 25 жыл мерейтойлық төс белгілері тағылады. Қазір облыста 900-ден астам ауған соғысының ардагері тұрып жатыр. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрында премьера. Театр сахнасында бүгіннен бастап қарағандылық режиссер Айбек Қырықбаевтың «Махаббат соты» қойылымы жүріп жатыр. Белгілі жазушы драматург Сұлтанәлі Балғабаевтың жастардың өмірін суреттейтін пьесасы қалың көпшілікке ұнап жатса, театрдағы қойылымдардың қатарына енбекші. Үш күн бойы көрермен назарына ұсынылатын туындыны алғашқылардың бірі болып Жұлдыз Мейірханова тамашалап қайтты. Бұл қара шаңырақтығы қазақ труппасы жылына 10-нан аса қойылым ғана қояды. Бұйылғы маусымдағы қойылымдарды тізбектер болсақ, ант күтпеген кездесу, әйел махаббаты, ақ келін пьесалары. Театр жанынан бұйыл алғаш рет шығармашылық зертхана жұмыс жасай бастады. Ең өкініштісі өнер ұжымына салмақты дүниелер ұсынып жатқан ешкім жоқ. Сондықтан көп сценарийлерді өздері жазады. Көптен бері шығармашылық тоқырауға ұшырап тұрған театр өзге облыстардан режиссерлер шақыра бастапты. Бір ай бұрын Қарағанды театрынан маман келіп, жаңа қойылым дайындап шыққан. «Махаббат соты» басқаша «Қыз 20-ға толғанда» деп те атауға болады. Жас қыздың баянсыз сезімін суреттейтін қойылым желісі қазіргі заманнан алынған. Басты рөлдегі жас қыз өзіне ғашық болған бірнеше замандасына таңдау жасай алмайды. Осыңға керек. Керек дүние деген спектакль. Осыңғы жастардың махаббаты, ауылдың жастардың таза махаббаты, ауылдың таза ауасы сияқты, сезімдерді ауылдың таза ауасы сияқты, сезімдерді пәк. Оларды алдау, арбаудың үлкен күнәға мен барапар. Оны қазір әркім өзінің кейіпкері болады, әркім өзінің көз қарасымен қарайды. Бұл әрине жастарға да, мүмкін үлкендерге де. Бәрінде де бір тәлім тәрбие беретінім. Театр қойылымдары көңілдерінен шықпай ма, әлде Ақтөбелік көрермен құлықсыз ба, әдеттегідей бүгінгі қойылымда көрермен аз. Ғимараты бірер жыл бұрын жөндеуден өткен театрдың сахнасы заманға лайықты. Әйтсе де өңірдегі жалғыз ғана Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрына шебер режиссерлер мен жас әртістер қажет ақ. Қарағанды театрының режиссері Айбек Қырықбаев театр табалдырығын енді ғана аттап, спектакль қоюға тырысып жатқан жас режиссерлерді үнемі қолдап отыру қажет деген пікірде. Ешкім бірден Шәкен Айманов немесе Әзірбайжан Мәмбетов болып кетпейді, сондықтан театрға жас мамандарды тартып, шығармашылық орта қалыптастыра білсек дейді қарағандылық маман. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік.
Тәуліктің бүгінгі келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Сау болыңыздар.